Art Global бұл қазақстандық өнерпаздардың әлемдік сахналардағы ең үздік қойылымдарын баяндайтын жоба. Бақытжан Байқадамов атындағы мемлекеттік хор капелласының гастрольдік сапары осындай жарқын көріністердің бірі. Мумбай қаласының орындаушылық өнер орталығында қазақстандық ұжымның керемет кеші өтті. Онда отандық артистер Үндістанның ұлттық симфониялық оркестрімен бірлесіп, өнерсүйер қауымға ұлы неміс композиторы Людвиг ван Бетховеннің туындыларын орындады. Қазақстандық ұжымның гастрольдік сапары Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асты. Соңғы нотадан кейін залды дүр сілкіндірген халықтың артистерге деген қошеметі шынайы еңбектің ақталғандығын білдірсе керек. Конечно, вы же видите, что практически. Өздеріңіз байқағандарыңыздай, барлығы орындарынан тұрып қол соғып жатты. Бұл залдың шынайы әсерінің көрінісі. Ешкімнің де кеткісі келмегені сөзсіз. Бұл сирек болатын жағдайлардың бірі, себебі мұндағы көрерменнің өзгелерден талғамы басқа. Әрине, 9-шы симфониядан кейін ойнауға болмайды, әдетте бұлай жасау дұрыс емес. Бірақ менің ойымша, біз қазірде бестің артынан тағы бір бес орындайтын едік. Марат Бесенғалиев таныстыруды қажет етпейтін есімнің бірі. Себебі атақты скрипкашы музыка тарихына тек орындаушы ретінде ғана емес, сонымен қатар керемет ұйымдастырушы болып та енді. Бүгін мұнда, яғни Мумбайда, маэстро Үндістан симфониялық оркестрінің директоры ретінде өнер көрсетеді. Концертке қала тұрғындарының шығармашылық және мәдени тұлғаларынан бастап, классикалық өнерді бағалаушыларға дейінгі сан түрлі өкілдері жиналды. Мен бұл концерттен керемет үлкен әсер алдым. Солистер мен артистердің орындаушылық шеберліктері керемет. Сонымен қатар, симфонияға қосылған қазақстандық капелланың да өнері таңдайға ақтырды. Олар осымен үшінші мәрте, үш түрлі ұжымның басын қосты. Бұл біз үшін қуанышты. Біз алдағы уақытта да осындай араласқан ұжымдарын көрсетеміз. Драматургияның басты қағидасы оның өтетін орнына байланысты. Бұл орайда Мумбайдың көше бойындағы көріністері шығыс ертегілерін суреттейтіндей. Шаһардың сәулеті, халықтың тыныс-тіршілігі мен өмірге деген көзқарасы сан түрлі аңыздардың сипатына сай. Үндістандағы тұрғындар ең көп шоғырланған қала 17-ші ғасырда ағылшын айлағы ретінде бой көтерді. Үндістан біраз жылдар бойына ағылшындардың қол астында болғанымен классикалық батыс өнері бұл аймақта кең етек жая қоймады. Керісінше, үндістандық музыка мен еуропалық мәдениеттің арасындағы айырмашылықтың бояуын айқындай түсті. Мәселен, еуропалық классикалық музыкада октаваны 12 түрлі жартылай екпінге бөлсе, үндістан өнерінде оның 22 микро интервалы бар. Алайда 1969 жылы жергілікті өнерде өзгеріс орын алды. Ұлттық орындаушылық өнер орталығы Үндістандағы мәдениеттің жаңаруына мүмкіндік ашты. Меценаттардың қолдауымен құрылған орталықтың жұмыстарына мемлекет күні бүгінге дейін араласпайды. Десе де өнер ошағындағы арнайы қорға өнерге жанашырлықпен қарайтын бизнес өкілдері үнемі қаржылық қолдау білдіріп отырады. Это здание GBT Джамшед Баба театры. Бұл GBT Джамшед Баба театры ғимараты. Джамшед Баба осы оазисті салған адам. Ол фантазиясы мықты адам. Оның қиялы керемет болған. Жер бетінде көп қабатты ғимаратты салудың орнына ол ғажап 5 салды салған. Бұл шамамен 60-шы жылдары болған жағдай. Осы жылдың қараша айында мұнда ұлттық орындаушылық орталығының 50 жылдығы тойланады. Тағы бір айта кететін жайт, Джамшед Баба діл осы орталықта оркестр болғанын қалаған адам. 2006 жылы ұлттық орындаушылық өнер орталығының директоры Марат Бесенғалиевке Үндістан тарихында тұңғыш рет симфониялық оркестрді құруды ұсынды. 13 жыл бойына өнер көрсетіп жүрген ұжым күні бүгінге дейін елдегі жалғыз кәсіби музыкалық оркестр саналады. Соңғы 10 жылдың ішінде біздің Үндістан симфониялық оркестрі Қазақстанмен тығыз байланыс орнатты деген үміттеміз. Біздің музыкалық директорымыз сіздердің атақты музыканттарыңыз Марат Бесенғалиев. Біздің оркестрдің құрамында Қазақстаннан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан келген керемет музыканттар бар. Олардың барлығы Алматыда білім алған. Олар алғаш келгенде жастары 20-да болды. Қазір 30-дан асып барады. Олардың бүгінде бала-шағалары бар. Кәдімгі үлкен отбасына айналды. Алдағы 10 жылда да осындай болады деген ойдамын.
Үндістан симфониялық оркестрі Батыс Қазақстандық симфониялық оркестрдің негізінде құрылды. Қазақстаннан келген ішекті аспаптар тобы мен еуропалық үрмелі аспаптың музыканттары өзара жақсы үйлесім тапқан. Сонымен қатар оркестрде тымыды елдерінің де өнерпаздары бар. Ал жаңа жұмға қажетті жергілікті музыканттарды Марат Бисенғалиев жеке өзі таңдаған. Бұл концерттен кейін Үндістан симфониялық оркестрінің жұмыс кестесінде ұжымның бірінші рет Ұлыбританияға жол тартуы жоспарланған. Бес түрлі қаладағы 6 концерт. Классикалық батыс музыкасының қарқынды түрде дамуы, мәдени тәжірибе алмасу мен шығармашылық диалогтың қалыптасуына үлкен сеп болмақ. Бізде Англияға гастрольмен бару жоспарланған. Қателеспесем, 6 концерт өтеді. Оның үшеуінде мен дирижер боламын. Сонымен қатар қалған 3 концертке Зейін Далал дирижерлік етеді. Бұл біздің көрерменге Англияға жасаған тосын сыйымыз болмақ. Бұл бір экзотика емес, жай ғана жақсы оркестрдің концерті. Музыканттар барын салып өнер көрсетпек. Симфониялық оркестрдің негізінде ашылған музыкалық академия Марат Бисенғалиевтің өз баласы іспеттес. Елдегі бас оркестрдің пайда болғанына дейін Үндістанда классикалық еуропалық бағытта музыкалық білім беретін ешбір оқу орталығы болмаған. Мен алғаш рет бұл жаққа келіп, осы бағыттағы музыканттарды іздегенімде, мен оларды таппадым. Мен өздігінен үйренгендерді жинауыма тура келді. Олар тек 20 жастарынан кейін ғана үйрене бастаған. Өте талантты жандар. Кейбірінің жастары 50-ден асқан. Арнайы курсты ұйымдастыруға тура келді. Бұл оркестр үндістандық болу үшін оларға алдымен музыканың осы бағытын үйрету керектігін түсіндім. Себебі үндістандық музыкантсыз бұл оркестр Үндістан симфониялық оркестрі саналмайды. Осылайша 2012 жылы араға 6 жыл салып оркестрді аяққа тұрғызғаннан кейін музыкалық мектептің қажеттілігі туындады. Бүгінде музыкалық академияның жұмыс істеп жатқанына 7 жыл. Оның білім беру жүйесі кеңестік модельге негізделген, ал сабақта оркестр музыканттары жүргізеді. Осы мектеп жас таланты, жас өспірім балаларды алып келіп мектепке, соларды таңдап алдық. Содан балаларға мен өзім аспап ретінде контрабас аспабында сабақ беремін. Менде қазір үш оқушым бар. Біреуі қазір Ұлыбританиялық еліне сүйеқаға түсті. Екінші оқушым қазір осында. Үшіншіде қазір басталды өте жақсы, олар өте талантты оқушылар. Оркестр құрылған уақыттан бастап 10 жылдың ішінде музыканттар тек Үндістанда ғана емес, сондай-ақ шетелдерде де болған. Женева, Маскат, Цюрих, Мәскеу, Алматы, Абу-Даби. Айта берсек, тізімде жалғаса бермек. Үндістан симфониялық оркестрі мен өнер көрсететін дирижерлердің қатарында әлемге әйгілі есімдер де бар. Дәлірек айтқанда Чарльз Дютуа, Карло Рицци, Карл Дженкинс және Мартин Брабин сынды музыканттар ұжыммен әріптестік байланыста жұмыс істейді. Здесь это мой второй. Бұл менің бұл жерге екінші рет келуім. Бізде өте жақсы байланыс орнаған. Бір-бірлерімізді жақын тартатынымыз да бар. Біздің дайындықтар өте көңілді өтеді. Сонымен қатар музыканы да ұмытпаймыз. Олар аспапта ойнағанды өте қатты жақсы көреді. Әрдайым жақсы орындауға тырысады. Бұл мен үшін керемет. Дирижер пультінде ағылшын ұлттық операсының музыкалық жетекшісі Мартин Брабинс. Концерт өтетін күні сахна төріне түрлі елдердің музыканттары жиналды. Алайда мұндай ерекшелік тек оркестрде ғана емес, сонымен қатар Бақытжан Байқадамов атындағы хор капелласында да байқалды. Ұжым Мумбайдың, Бангалордың және Гоаның хор ұжымдарымен бірлесіп өнер көрсетті. Қазіргі уақытта бұл әлемдік санатты оркестр екендігін сеніммен айта аламын. Біз ұжымның орындауында Бетховеннің 9-шы симфониясы мен өзге де туындыларды тыңдадық. Бұл керемет әсер қалдырды. Ішекті аспаптардың 3-ші бөлімдегі партиясын ерекше атап өткім келеді. Мен өте әдемі орындаушылықтың куәсі болдым. Жалпы оркестрдің өнер көрсетуі маған қатты ұнады. Мен біздің де осындай керемет дүниенің бір бөлшегі екенімді мақтан тұтамын. Әйгілі қазақстандық скрипкашы және дирижер Марат Бисенғалиев тек Үндістанның ғана емес, сонымен қатар әлем бойынша да музыкалық мәдениеттің дамуына және оның дәріптелуіне зор еңбегін қосқан жан. Оның есімі бүгінде брендке айналды. Қашанда сапаны жоғары қоятын музыкант өзінің кез келген бастамасынан нағыз кәсіби шеберлерді жинап келеді. Марат Бисенғалиевтің жұлдызы дүниенің қай түкпірінен жанса да, ол әрдайым ең бірінші Қазақстанның мақтанышы болмақ.